Қазірма білім алушылар, сіздердің назарларыңызға мұнай өндірудің техникасы мен технологиясы пәнінің ұңғыны пайдалануға дайындау тақырыбындағы 4-ші лекциясы ұсынылады. Лекцияның жоспары: бірінші, біз ұңғының түп жабдықтарын қарастырамыз; екінші, ұңғыны перфорациялау техникасы; және мұнай ұңғыларын игеру әдістерін қарастырамыз. Ұңғының түп жабдықтары бойынша бұрғыланған мұнай ұңғылары әдетте бірнеше ондаған жылдар бойы пайдаланылады. Осы уақыт ішінде кен орын әртүрлі игеру кезеңдерінен өтеді. Ол фонтандық әдіспен сусыз мұнай өндірілетін бастапқы кезеңнен бастап, механикаландырылған әдіспен үлкен мөлшерде қатты суланған өнім өндірілетін соңғы кезеңге дейін. Игеру процесіне қабат қысымы төмендейді, сондықтан кейінгі кезеңдерде төмен динамикалық деңгейде үлкен көлемде сұйық өндіруге тура келеді. Ұңғының бүкіл қызмет мерзімінде сенімді пайдалану шартын анықтау мүмкін емес. Алайда ұңғы конструкциясы болашақтағы әртүрлі жұмыс шарттарына неғұрлым сәйкес болған сайын, соғұрлым тиімді пайдалану шарттарына жабдықтарды таңдау жеңіл болады. Осыған байланысты пайдалану тізбегінің диаметрі аса маңызды болып табылады. Көп жағдайда тізбектің диаметрі үлкен көлемдегі сұйықты тартуға арналған сораптық жабдық берілсін, немесе қабатты жеке-жеке пайдалануға арналған арнайы жабдық берілсін шектейді. Осыдан көп жағдайларда кіші диаметрлі ұңғыларды бұрғылауда қол жеткізілген үнемдеу, мұндай ұңғыларды кейінгі игеру кезеңдерінде тиімді пайдалану мүмкін болмайтын шығындарға алып келеді. Жалпы пайдалану тізбегінің диаметрі қабаттың мұнайдың дебитіне тәуелді анықталады. Ұңғыны бекіту конструкциясы оны ұзақ уақыт пайдалануды ескерумен геологиялық және техникалық факторлармен анықталады. Ұңғы конструкциясының маңызды элементі түптік бөлігінің конструкциясы болып табылады. Ұңғы түбінің конструкциясы төменде келтірілген шарттарды қамтамасыз етуі керек. Біріншіден, қабаттың түптік бөлігінің механикалық тұрақтылығы, ұңғы түбіне жабдықты түсіру мүмкіндігі, тау жынысының бұзылуына жол бермеу. Екіншіден, ұңғы түбінің мұнай қабатымен тиімді гидродинамикалық байланысы. Мұнай қаңқан қабаттарды таңдап ашу мүмкіндігі, су, газ қабаттарын оқшаулау мүмкіндігі. Мұнай қаңқан қабаттарды құрғату мүмкіндігін қамтамасыз етуі қажет. Мына сызбада ұңғының түптік бөлігінің конструкциясы келтірілген. Жалпы түптік бөлігінің конструкциясы оны ашу әдісіне тәуелді. Мысалы, А сүретте ашық түп келтірілген, Б сүретте түсіруден алдыңғы перфорацияланған тізбекпен жабылған түп, В сүретте сүзгісі бар түп, және Г сүретте перфорацияланған түп келтірілген. Енді осы әрбір ұңғы түбінің конструкциясын жеке-жеке қарастырып өтейік. Бірінші, ашық түп. Ашық түпте ұңғыма өнімді қабатқа дейін бір диаметрменен бұрғыланатын болса, өнімдік қабат аймағында одан кіші диаметрменен бұрғыланады. Шегендеу тізбегі өнімдік қабатқа дейін түсіріліп, цементтеледі, ал өнімдік қабат аймағы ашық күйінде қалып қояды. Бұл келесі шарттарды қанағаттандырады. Бұл шарттарда қолданылады бұл ашық түп. Тау жынысының тұрақтылығы жеткілікті болу керек. Қабат салыстырмалы түрде біртекті болу керек. Газ және су қабаттарынсыз ісіну және бұзылуға бейім саздармен қатпарланбау қажет. Қабаты ашқанға дейін өнімдік қабаттың жабындысы мен астыңғы бетінің белгілері туралы нақты мәліметтер болуы қажет. Бекітусіз қалдырылған қабаттың салыстырмалы аз қалыңдығында. Мұндай ұңғыны пайдалануда жеке қабаттарға таңдап әсер ету қажеттігі болмау керек. Ашық түптің негізгі артықшылығы оның гидродинамикалық тиімділігі. Ашық түпті ұңғы үлгі ретінде қабылданып, оның гидродинамикалық жетілуі бірлікке тең деп қабылданады. Сонымен бірге, қажетті қабаттарды таңдап ашу және оларға таңдап әсер ету мүмкін емес. Түптік аймақта үнемі опырылу қаупі болады. Осы себептер үлкен депрессияда ашық түпті қолдану мүмкіндігін шектейді. Сондықтан ұңғылардың барлық қорының 5%-дан кемі ғана ашық түппен орындалады. Келесі, алдын ала перфорацияланған тізбек квастовинмен жабылған түп. Бұл конструкция екі вариантта орындалуы мүмкін. Оның бірінші варианты, ұңғы бірден қабаттың астыңғы бетіне дейін бұрғыланып, шегендеу тізбегі түсіріліп, ол шегендеу тізбегі өнімдік қабатқа дейін ғана манжеттік цементтеу көмегімен цементтеледі. Ал тізбектің өнімдік қабат маңына тура келетін жеріне алдын ала саңылаулар жасалынады. Бұл перфорацияланған бөлігі мен қабаттың ашылған беті арасындағы кеңістік ашық күйінде қалып қалады. Мұндай конструкцияны қолдану шарты ашық түпті қолдану шартымен бірдей.
Тек бұл жағдайда түптің бекітілуі және түптік аймақта тау жыныстары бұзылған жағдайда түпке дейін түсіруде шегендеу тізбегінің диаметрі толық сақталады. Екінші варианты, шегендеу тізбегінің башмағы қабат жабындысына дейін түсіріледі де, ары қарай басқа диаметрі кіші қашауменен бұрғыланады. Өнімдік қабаттың маңына сүзгі түсіріледі. Ол сүзгінің саңлаулары бар. Осы саңлаулар арқылы өнім ұңғы ішіне кіреді. Сүзгінің жоғарғы бөлігі мен шегендеу тізбегінің төменгі бөлігі арасындағы сақиналы кеңістік арнайы сальникпен немесе пакермен саңлаусыздандырылады. Сүзгілердің тағайындалуы құмның ұңғыға түсуінің алдын алу. Сүзгісі бар түп сирек қолданылады. Тек құм түзілуге бейім келетін, мұнай қаныққан, цементтелмеген құмдақты қабаттарды ашатын ұңғыда құм тығындарының пайда болуымен күресу құралы ретінде қолданылады. Келесі перфорацияланған түп, ұңғы түбі жобалық тереңдікке дейін бұрғыланып, шегендеу тізбегі түпке дейін түсіріліп, толығыменен цементтеледі. Соңынан арнайы құралдар, жабдықтар, перфораторлар түсіріліп, солардың көмегімен саңылау жасалып, өнімдік қабатпенен ұңғы ішіне байланыс орнатылады. Перфорацияланған түпті ұңғылар кең қолданыс тапқан бүкіл қордың 90%-нан жоғарысы перфорацияланған түппенен бұрғыланады. Сұйықтың қабаттан ұңғыға дұрыс ағын қамтамасыз ету үшін тізбек қабырғасы цемент сақинасы және бұрғылауда ласталған тау жынысы қабатынан өтетін канал жарықшақ жасау қажет, яғни ұңғыны перфорациялау қажет. Канал барынша кең, терең және ласталмаған болуы керек. Канал онда қалған зарядтармен оқпандағы қысым қабат қысымынан жоғары болатын болса, тығын түзілуіне алып келетін сазды ерітінді бөлшектермен шламмен ласталады. Перфорация тізбектің және тізбек сақинасының бұзылмай сақталуын қамтамасыз етіп, жұмысшылар үшін қауіпсіз, арзан және өнімділігі жоғары болуы керек. Жарықшақты коллекторларда қабаттан оқпанға, сұйық қозғалысын есептеуде оның жарықшақта тау жынысымен салыстырғанда айтарлықтай аз кедергісімен қозғалатындығын ескеру қажет. Перфорациялық каналдың жарықшақпен қосылуы қабаттың лас аймағын теңгеруімен тең дебитті қатты арттыруы мүмкін. Неғұрлым каналдар терең және диаметрлері үлкен болған сайын қабатты ашу сапасы да жоғары болады. Қалыпты жағдайларда каналдардың тереңдігі 70-100 мм-ге кем емес, ал перфорация тығыздығы 1 метрге 10-15 саңылау болады. Тығыз өткізгіштігі төмен коллекторларда шамамен 150-200 мм, ал перфорацияның тығыздығы 1 метрге 15-20 саңылауға дейін жетеді. Ұңғыны перфорациялаудың мынадай әдістері бар. Оқтық, торпедалы, кумулятивті және гидроқұмдағысты. Бұл жердегі бірінші аталған үш әдіс арнайы жабдық көмегімен кәсіпшілікте геофизикалық партиялармен жүзеге асырылады. Ал гидроқұмдағысты перфорация техникалық құралдармен және мұнай кәсіпшілігінің қызметтерімен жүзеге асырылады. Перфорация ұңғыдағы жарылыс жұмыстарының негізгі түрі болып табылады. Оқтық перфорацияда саңылау ату құрылғылары оқтық перфораторлардан атылатын оқпен жасалады. Снарядтық перфорацияда тау жынысына енген соң жарылатын ерекше құрыш бұзатын снарядпен жасалады. Кумулятивті перфорация перфоратор заряды іске қосылған кезде пайда болатын кумулятивті ағынмен жасалады. Құмдағысты перфорацияда тау жынысында саңылаулар құмарластырылған сұйық ағынның абразивті әсерінен пайда болады. Сұйық ұңғы қабырғасына қысыммен шүмектен ағады. Бұл әдіс қымбат, күрделі, бірақ кейбір жағдайларда тек осы әдіспен жақсы нәтижеге қол жеткізуге болады. Тереңдігі 4 км-ден жоғары болатын ұңғыларды әдісті қолдану қиын, себебі жер бетінен құмды тасымалдау қиындық тудырады. Гидроқұмдағысты перфорация қабаты герметикаланған сағада өте тығыз ерітіндімен ашуға мүмкіндік береді. Ерітіндінің тығыздығы 2000 кг/м³-ден де жоғары болуы қажет. Оқтың тесіп шығу әсері оқ дәрі газының әсерінен болатын жылдамдықпен анықталады. Оқ дәрі камерасындағы қысым оқтың бүкіл қозғалу уақытында үлкен болуы керек. Себебі бұл перфораторларда діңгек ұзындығын арттыруға болмайды. Діңгек ұзындығын үлкейту үшін көлемі үлкен каморлар қолданылады. Пайдалану барысында перфоратор діңгегінің қызуы оқтың тесіп өту күшін төмендетеді.
сұйықта үлкен диаметрлі тізбектерде қозғалған кезде оқ атылу өсінен ауытқиды және қабырғаға соғылған кезде тайып кетуі мүмкін. Оқтық перфорация ең арзан перфорация түрі, оның тесіп өту қабілеті төмен болғандықтан қолданылуы шектеулі. Мына суретте оқтық перфоратор схемасы келтірілген. Ол неден тұрады? Камера, камераның ішіне оқ дәрі заряды және оқ орнатылған, 4 діңгекке орнатылған. Осы бұл көлденең перфоратор болғандықтан оқтық перфоратор бұның жаңа діңгегі кішкентай болады. Осы кемшілікті жою үшін перфоратордың діңгегін тік бағытта барып, кейін қисайтып орнаған. Бұл жағдайда мына камордың діңгектің ұзындығы артады түседі де, оқтық перфоратордың тиімділігі де артады нәтижесінде. Перфоратор неден тұрады? Камерадан тұрады, тік бағытталған оқтық перфоратор камерадан тұрады бірінші, оқ дәрі зарядынан тұрады және діңгектен тұрады. Діңгектің ішіне оқтар орналасқан. Әдетте оқтық перфораторлармен салыстырғанда бұның діңгектері ұңғы өсімен бағытталып, соңынан диаметрі 20 мм, салмағы 80 грамм болатын оқтың қабатқа кіруіне мүмкіншілік жасай отырып қисайтылған. Оқ үлкен жол қашықтығында екпін алатындықтан діңгектен шығатын жерде жылдамдығы айтарлықтай артып, тау жынысына терең ене алады. Әсіресе тау жынысы аса берік болмаған жағдайда. Қабатта оқпен жасалған саңылаулардың айналасында барлық уақытта жарық шақтар пайда болады. Әсіресе ол мынадай тік бағытталған оқтық перфораторлармен жасалған саңылауларда. ПВН типті. ПВН перфораторы салыстырмалы беріктігі аз, өткізгіштігі төмен сазды тау жыныстарында тиімді. Барлық оқтық перфораторлардың тиімділігі гидростатикалық қысым артқан сайын төмендей түседі. Терең ұңғыларда оқтық перфораторларды қолдану тиімділігі төмендейді. Оқтық перфоратордың техникалық сипаттамасы келесідей. Ұяшықтағы газ қысымы 2000 мегапаскальға дейін жетеді. Бір ұяшықтың жарылу зарядының салмағы 4-5 грамм, перфорацияланған канал ұзындығы 65-145 мм құрайды. Тау жынысына канал диаметрі 12 мм дейін жетеді. Қабаттың ашылатын аралығының максимал қалыңдығы 2,5 метрге дейін жетеді. Келесі тік қисықты оқпанның техникалық сипаттамасы оқпанды оқтық перфоратордың. Бір ұяшықтағы жарылғыш зат салмағы 90 граммға дейін жетеді. Ұяшықтағы газдың қысымы 600-800 мегапаскаль. Тау жынысына перфорацияланған каналдың ұзындығы 145-350 мм дейін жетеді. Каналдың диаметрі 20 мм. Ашылатын қабат аралығының максимал қалыңдығы 2,5 метрге дейін жетеді. Келесі бізде торпедалы перфоратор. Торпедалы перфораторлар жұмыс істеу принципі бойынша оқтық перфораторларға ұқсас, тек зарядтың салмағы 4-5 граммнан бастап 27 граммға дейін арттырылған. Бұл перфораторларда көлденең оқпандар қолданылған, саңылау диаметрі 22-32 мм, тереңдігі 100-160 мм құрайды. 1 метр қабат қалыңдығына 4 саңылаудан артық орындалмайды, себебі шегендеу тізбегінің бұзылу жағдайлары жиі кездеседі. Снаряд детонаторлармен жабдықталған. Снаряд белгілі бір тереңдікке еніп, ішкі заряд жарылып, қоршаған тау жынысы жарылады. Осы кезде каверн және тармақталған жарық шақтар желісі пайда болады. Бұл қабат флюентінің дренаж аймағын арттырады. Аппарат секцияларынан тұрады. Олардың әрқайсысында екі көлденең оқпаннан болады. Мына суретте торпедалы перфоратордың суреті келтірілген. Ол неден тұрады? Бас тиектен тұрады. Электрлі тұтандырғыштан, оқ дәрі камерасының, снарядтан және секция корпусынан, сонымен қатар діңгектен тұрады. Торпедалы перфоратордың техникалық сипаттамасы жарылғыш зарядтың ішкі зарядының салмағы 5 грамм болса, бір камерадағы жарылғыш заттың салмағы 27 граммға дейін жетеді. Тау жынысына каналының ұзындығы 100 мм дейін жетсе, перфорацияланған каналының диаметрі 27 мм құрайды. Қабаттың ашылатын аралығының максимал қалыңдығы 1 метрге дейін жетеді. Енді осы перфораторлардың ішіндегі ең кең қолданыс тапқан түрі ол кумулятивті перфораторлар. Кумулятивті перфораторлар қабатты ашуға арналған негізгі перфоратор түрі, олар жарылысты бағыттап жасауға негізделген. Онда қолданылатын зарядтар салмағымен, конструкциясымен және қолдану аралығымен ерекшеленеді.
кумулятивті перфорация оқ немесе снаряды болмайтын атқыш перфораторлармен орындалады. Бөгетті ашу фокусталған жарылыс есебінен жүргізіледі. Мұндай фокуста жарылғыш зат зарядының жұқа металл жабындымен қапталған конустық формасынан болады. Жарылыс энергиясы жіңішке газ шоғы түрінде каналды жарады. Кумулятивтік ағыс басында 68 км секундына дейінгі жылдамдықпенен бөгетке 0,15-0,03 миллион мегапаскальға дейінгі қысым түсіреді. Кумулятивті заряд атылған кезде бөгетте тереңдігі 350 мм дейінгі және диаметр шамамен 8-ден 14 мм болатын жіңішке перфорациялық канал пайда болады. Канал өлшемдері тау жынысының беріктігіне және перфоратор түріне тәуелді. Барлық кумулятивті перфораторлар көлденең орналасқан зарядтардан тұрады. Олар корпустық және корпуссыз болып бөлінеді. Корпустық перфораторлар қайта зарядтаған соң бірнеше рет қолданылады. Корпуссыз перфораторлар бір рет қана пайдаланылады. Кейбір корпустық перфораторларды бір рет қана пайдалануға болады. Оның жеңіл корпусы қарапайым болаттан дайындалып, ұңғыға түсірген кезде зарядтарды герметикалау үшін қажет. Перфораторлар кабельмен немесе сораптық компрессорлық құбырлармен түсіріледі. Құбырлар түсірілген кезде жарылыс электр импульсімен емес, сораптық компрессорлық құбырларға жарылыс құрылғысына поршень сияқты әсер ететін резина шар лақтырылады. Бір кумулятивті зарядтың жарылғыш затының салмағы перфоратордың түріне тәуелді 25-50 грамды құрайды. Кумулятивті перфоратормен ашылатын аралықтың максимал қалыңдығы 30 метр, торпедалық перфораторлардың 1 метр, оқтық 2,5 метрге дейін жетеді. Осы себепті де кумулятивті перфораторлар кең қолданыс тапқан. Корпусты перфораторларда әрбір заряд жеке қаптамаға орналастырылады. Қаптамалар сыртқы қысымға төтеп бере алады және жарылыс болған кезде бұзылады. Бұл үлкен заряд қолдануға мүмкіндік береді. Бірақ бұйымды қысымы және температурасы бойынша қолдану аралығын шектейді. Перфораторлар корпус материалы, ауқымдық өлшемдері, зарядтары, бекіту жүйесі және қысым мен температураға тәуелді қолдану аралығы бойынша ерекшеленеді. Олар салыстырмалы арзан, өнімділігі жоғары, кей жағдайларда ұңғыға бір мезгілде бірнеше жүздеген зарядтар түсіріледі. Зарядтар үлкен және бір мезгілде жарылатын зарядтардың саны көп. Ал жарылыс өнімі кеңейе алатын бос көлем болмағандықтан корпусыз перфораторлар жарылысының қопарғыш әсері корпустықпен салыстырғанда үлкен болады. Цементтелмеген тізбектерде немесе аз тереңдіктерде бұл перфораторларды қолдану құбырдың зақымдалуына алып келеді. Корпусыз перфораторлар екі топқа бөлінеді: бұзылатын және бұзылмайтын каркасты. Каркасқа зарядтар бекітіледі. Бұзылмайтын каркасты корпусыз перфораторға шыны қаптамалы кумулятивті ПКС перфораторын жатқызуға болады. Ол неден тұрады? Мына жерде схемасы көрсетілген суреті. Перфоратордың өзінің схемасы және қаптамалы зарядтың қимасы. Перфоратор лентадан тұрады. Және зарядтан лентадан тұрады және бір пластинаға зарядтар бекітілген. Мына зарядтың көлденең қимасының схемасы. Корпусты кумулятивті перфораторлар екі топқа бөлінеді: көп реттік қолданылатын және бір реттік қолданылатын. Көп реттік қолдануға арналған перфораторларды ұңғыдан шығарып қайта зарядтаған соң бірнеше рет қолдануға болады. Қарапайым корпустық перфоратордың схемасына суретте келтірілген сапалы болаттан дайындалған іші қуыс корпусты оталдыратын білтемен жарылатын зарядтар орналасады. Заряд осы арнайы дисктермен жабылған корпустағы саңылау осымен сәйкес келуі керек. Перфоратордың зарядталу тығыздығы 40-тан 1-ге тең. Жарылғыш зат салмағының көлемге қатынасы. Құрылғының сақталғыштығы түріне қарай 10-40 дүркін атылу. Алайда аз тереңдіктерде олар жылдам бұзылады. Тозу біртіндеп ісіну және корпустың бұзылуымен байқалады. Бұл соңында корпуста жарықшақтардың пайда болуына алып келеді. Перфораторлар 10 және 20 зарядтармен қолданылады. Бір реттік корпусты кумулятивті перфораторлардың ерекшелігі, олардың корпусы құбырдан дайындалған, жұмыс аймағында қысымға ғана төзімді етіп орындалған. Осыған орай сыртқы диаметрі үлкен болғандықтан шамасы бойынша үлкен зарядтарды сыйдыра алады.
Үлкен тереңдікке есептелген перфораторларда құбырды қосымша төзімді етіп жасайды. Зарядтарды бекіту үшін кішкентай саңылаулы тірек құбырын орнатады. Бұл перфораторлар қабатты ашу шарты күрделі болатын және үлкен тереңдіктерде қолданады. Аз тереңдіктерде перфоратор корпусы құбырының қатты деформациясы апатқа алып келеді. Сұйықтың ұңғыдан қабатқа қозғалысын тудыратын қысым айырмашылығы орын алғанда, перфорация кезінде жасалған канал ерітінді құрамындағы бөлшектермен ластануы мүмкін. Ауыр ерітінділерде атқан кезде барлық уақытта саңылаудың ластануына алып келеді. Бұл әдіс жоғары қабат қысымында және ұңғының басқарылмайтын ашық фонтандануы болған жағдайда қолданылады. Ашу сапасын арттыру жағынан бұл әдісті саңылау жасалған соң бірден ұңғыға сұйықтың ағуы басталатын жағдайда жүргізеді. Бұл қабаттың ластануына жол бермейді. ПНК типті перфоратор сорапты компрессорлы құбырлар тізбегімен түсіріліп, көлбеулігі үлкен ұңғыларда жұмыс жасауға қолайлы. Іске қосу айдалатын сұйық ағынына құбырға лақтырылатын шарик көмегімен жүзеге асырылады. Шарик жарылғыш құрылғыдан өткен кезде шарға әсер ететін қысым сақтандыру шпринтін кесіп өтіп, мына жерде келтірілген шпринтті кесіп өтіп, соңында ударниктің қозғалысын тудырады, соққы береді. Ол түйреуіш әрекетті оталдыратын білте капсуласын түйреп, оның жарылысы оталдыратын білтені жарады. Одан перфоратор зарядтары жарылады. Мына суретте корпустық және ленталы перфораторлар келтірілген. Корпустық ленталы перфоратор неден тұрады? Кабелді ұштықтан тұрады, корпустан тұрады және корпустың ішіне кумулятивті зарядтар орналасқан. Олар тығынмен бекітіліп, жарылғыш патрондар көмегімен іске қосылады. Және корпустың ұштығы бар. Ал ленталы перфораторда кумулятивті зарядтан тұрады. Болат лентаға бекітіледі оның барлығы. Кабелді ұштықтан тұрады. Оталдыратын білтеден тұрады. Және білтеден электрөткізгіш арқылы жұмысы іске қосылады және ауыр жүктен тұрады. Жалпы бұл перфоратордың техникалық сипаттамасы бір жарылғыш зарядтың салмағы 25-50 грамға дейін жетеді. Бас жағындағы кумулятивті ағынның жылдамдығы 5-6 мыңнан 8 метр секундына дейін жетеді. Бөгетке қысым 100 гигапаскальға дейін жетеді. Каналдың таужынысындағы ұзындығы 350 метрге дейін, ал қабаттың ашылатын аралығының максимал қалыңдығы корпустық перфораторда 3,5 метрге дейін, ленталы перфораторда 30 метрге дейін жетеді. Жоспар бойынша келесі қарастырылатын тақырып ол мұнай ұңғыларын игеру әдістері. Жалпы ұңғыны игеру, ағынды шақыру және оның өнімділігін қамтамасыз ету бойынша технологиялық операциялар кешенінен тұрады. Игерудің негізгі мақсаты перфорациялық каналдардағы қабаттың ашық бетіне дейін бүкіл коллекторда табиғи өткізгіштікті қалпына келтіру және ұңғының потенциалдық мүмкіндігіне сәйкес келетін ұңғы өнімін алу. Ұңғыны игеру үшін арнайы сөндіру сұйығымен толтырылған түптегі қарсы қысым төмендетіледі. Дебит алу үшін түптік аймақтың фильтрациялық сипаттамалары жасанды қалпына келтіріледі. Ағынды шақырудың 6 негізгі әдістері бар. Ол тартани, поршендеу, ұңғы сұйығын жеңіліне алмастыру, компрессорлық әдіс, газ сұйық қоспасын айдау және батпалы сораптармен айдау. Енді осы әдістерге жеке-жеке тоқталып өтейік. Тартания бұл ұңғыдан сұйықты шығыр көмегімен жіңішке арқанмен 16 мм-лік түсірілетін науамен алу. Науаның ұзындығы 8 метр болатын құбырдан дайындалады. Төменгі жағында штоққа жүктеме түсірілген кезде ашылатын штоқ пен клапан бар. Науаның жоғарғы бөлігінде арқан бекітілетін ілгіш бар. Науа диаметр әдетте шегендеу тізбегінің диаметрінің 0,7 бөлігінен аспайды. Бір түсірген кезде науаның көлемі 0,106 метр кубтан аспайтын сұйық алып шығады. Кемшілігі, өнімділігі аз, көп қол еңбегін талап етеді. Қолдану мүмкіндігі шектеулі, себебі фонтандық атқылауларда сағадағы ысырма ұңғыдан науамен арқанды шығарғанша жабыла алмайды. Артықшылығы түптен тұнбамен сазды ерітіндіні шығару мүмкіндігі, ұңғыдағы сұйық деңгейін бақылау мүмкіндігі. Келесі поршендеу. Поршендеу немесе оны піскектеу деп аударуға болады. Поршен немесе свап сорапты компрессорлы құбырлар тізбегіне арқанмен түсіріледі. Поршен кіші диаметрлі 25-37,5 мм-ге дейін диаметрлі құбыр. Құбырдың төменгі бөлігінде жоғарғы ашылатын клапан бар.
сыртқы бөлігінде резиналы манжеттер бекітілген. Манжеттердің саны 3-4 данаға дейін жетеді. Поршень түсірген кезде сұйық клапан арқылы поршень үстіне өтеді. Көтерген кезде клапан жабылып, сұйық бағанның қысымымен көтерілетін манжет, керілетін манжеттер сорапты компрессорлы құбырлар қабырғасына сығылып, тығыздалады. Бір көтерген кезде поршень оның сұйыққа бату тереңдігіне тең сұйық бағанын алып шығады. Батырылу тереңдігі тартальды арқан беріктігімен шектелген және джипспен 150 мм-ден аспайды. Поршендеу тартаниемен салыстырғанда 10-15 есе өнімді болып табылады. Поршендеу ұңғы сағасы ашық қалдырылады бұл жағдайда. Бұл кенеттен лақтырылу қаупін тудырады. Ұңғы сұйығын алмастыру. Бұл әдісте ұңғыдағы ауыр сөндіру сұйығы шаю арқылы жеңілдеуіне алмастырылады. Ұңғыға сораптық компрессорлы құбырлар тізбегі түсіріліп, саға герметикаланады. Бұл лақтырылулар мен фонтандық белгілердің алдын алады. Шаю нәтижесінде түптегі қысым төмендейді. Бұл әдіспен қабат қысымы жоғары ұңғылар және коллекторлары оңай игерілетін ұңғылар игеріледі. Әдістің кемшілігі түптегі қысымды аз шамаға азайтылады. Келесі әдіс компрессорлық әдіс. Бұл әдісте ұңғыға сығылған газ айдалып, ол пайда болған газ сұйық қоспасының тығыздығын кең аралықта өзгертуге мүмкіндік береді. Нәтижесінде ағынды шақыру және ұңғыны игеру мүмкіндігі кеңейеді. Әдіс ұңғыны игеруде ең тиімдісі, бірақ газдың нақты көздерінің болуын талап етеді. Бұл мақсатқа ауаны қолдануға болмайды. Ұңғыға сораптық компрессорлы құбырлар тізбегі түсіріліп, саға фонтандық арматурамен жабдықталады. Құбыраралық кеңістікте компрессордың айдау құбыры жалғанады. Газ айдаған кезде құбыраралық кеңістіктегі сұйық сораптық компрессорлы құбырлар башмағына дейін, немесе сәйкес тереңдікте алдын ала жасалынған өткізу саңылауына дейін ығыстырылады. Сораптық компрессорлық құбырлар тізбегіне берілген газ сұйықты газдайды. Нәтижесінде түптегі қысым қатты төмендейді. Газ шығынын реттей отырып, құбырдағы газ сұйық қоспасының тығыздығын онымен бірге түптегі қысымды өзгертуге болады. Түптегі қысым қабат қысымынан төмен болғанда ағын басталып, ұңғы фонтандық немесе газ лифті пайдалану режиміне өтеді. Игеру барысында ұңғы сағасы герметикаланып, үздіксіз процесс параметрлері бақыланып отырылады. Сондықтан бұл әдіс ең қауіпсіз және қабатқа қажетті депрессияны жылдам алуға мүмкіндік береді. Бұл ұңғының түптік бөлігін тиімді тазалауда маңызды болып табылады. Компрессорлық әдісті қолдану борпылдақ, тұрақсыз коллекторларды бұрғылауда шектелген. Тереңдігі 4500-5500 метрге дейін болатын ұңғыларды игеруде қолдану шектелген. Тереңдік артқан сайын әдісті қолдану мүмкін емес. Келесі әдіс газдалған сұйық айдаумен ұңғыны игеру. Бұл әдісте құбыраралық кеңістікке таза газ немесе ауа орнына газ бен сұйық қоспасы айдалады. Бұл әдетте су немесе мұнай болады. Мұндай қоспаның тығыздығы айдалатын газ және сұйық шығымдарының қатынасына тәуелді. Бұл игеру процесінің параметрлерін реттеуге мүмкіндік береді. Газ сұйық қоспасының тығыздығы таза газдан жоғары болғандықтан бұл әдіс аз қысым жасайтын компрессорлар мен терең ұңғыларды игеруге мүмкіндік береді. Ұңғы сораптары мен игеру. Қоры азайған қабат қысымы төмен кен орындарда фонтандық белгілер болмағанда сораптар мен сұйықты тартып алу арқылы ұңғыларды игереді. Сорап пен сұйықты тартып алуда түптегі қысым азайып, ұңғыда қысым қабат қысымынан төмен болған жағдайда өнімнің ұңғыға ағуы басталады. Пайдалану ұңғысын игеру мақсаты қабаттың берілген параметрінде өнімділіктің үлкен коэффициентін алу. Айдау ұңғыларын игерудің мақсаты барынша үлкен сіңіру коэффициентін алу. Осымен біздің лекциямыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.